ертең қарағанды облысында әкімдер сайлау өтеді науқан тек ауылдар мен кенттерде ғана жүргізілмейді халық дауыс беру арқылы абай қаласының әкімін сайлайды аумақтық сайлау комиссиясының хабарлауынша абай әкімінің лауазымына 4 кандидат тіркелген үміткерлердің арасында әйел азаматта бар сондай ақ обысқа қараса тағы он өңірде әкім сайланбақ президент қасым жомарт тоқаевтың қазақстан қа... жаңа нақты нақты қуалда іс қимыл уақыт атты жолдауында екі жылдан бастап ауыл әкімдерінің тікелей сайлауын өткізу туралы тапсырма берілген болатын саяси шара ауыл тұрғындарының мүддесі үшін жасалуы тиіс деді президент былтырғы шілдеден бері елді өз әкімдерін сайлай бастады